саламатсыздарма. Бүгін біз сіздермен бүгін 6-шы дәрісті бастаймыз. Бұл дәрісіміз жылу желілері. Жылумен дәрістің мақсаты жылу желілерінің сұлбалары мен құрылымы, тарамды желілерді АЖП-ға су қыздырғыштар арқылы қосу сұлбасы, жылу желілерінің құбырлары мен арматуралары. Жылумен қамту жүйелері негізгі буынның бірі болып жылу желілерді саналады. Жылу желілері жылу көзінде өндірілген жылу тасымалдаушы ғимараттардың жергілікті тұтынушыларына тасымалдайды. Тұтынушылардың жалпы жылу жүктемесіне байланысты жылу көзінің түрі, жылу орталық электр орталығы немесе таңдалы және қаланың жел раушанына қатысты ауа бассейнін қорғау шартымен жылу көзінің орны қабылданады. Жылу желілерін жобалау үшін қала аудандарының бас жобасы және құрылымның сипаты, жергілікті топографиялық шарттары, жерасты және жер бетіндегі басқа инженерлік желілер мен құрылымдарының орналасуы, жер қасиетінің сипаттамасы және олардың тереңдігі, жер суының тұру биіктігін және тағы басқа анықтайтын мәліметтер қажет. Осы мәліметтер дайындалғаннан кейін жылумен қамтудың жобалау кезінде бірінші кезекте жылу көзінен тұтынушыларға дейін жылу желілерінің өтетін жолы трассасы қарастырылады. Жылу желілерінің трассасы инженерлік жүйелеріне берілген техникалық кешеннің қызыл сызығына параллельді жасыл алаң мен жол жүрісі аймағынан бөлек қарастыру керек. Құбырларды трамвай сызықтарынан, электрлік темір жолдарынан, тұрақты тоқтан, сорғыш кабельдерден және шатасқан тоқ құбырларымен қақтығыспас үшін аулақ салу керек. Жылу желілерінің трассасын таңдауда жылумен қамту жүйесінің сенімділігі мүмкін болатын бұзылулар мен аппараттарды жедел жою, қызмет көрсетуші жұмысшылардың қауіпсіздігі, жылу желісінің ең аз ұзындығы мен оны құрастыру жұмысының минимальды көлемі сияқты негізгі шарттарға көңіл аудару керек. Сулы жылу желілері құбырлар диаметрлері және тағайындалуы бойынша магистральды және ажыратылатын болып бөлінеді. Магистральды жүйеге жылу көзінен жылу қабылдайтын аудандар аудандарды байланыстыратын құбырлар қарайды. Магистральды жылу желілері конфигурациясы бойынша және есептік негізімен пайдалануына байланысты радиалды және шеңберді болып болады. Жылу желілерінің сұлбалары мен құрылымына келетін болса, жылу желілерінің жобалау инженерлік табыстары бойынша құбырлардың трассасын қабылдаудан және сұлбасын таңдаудан басталады. Жылу желілерінің сұлбасы жылумен қамтудың беріктігін, жүйенің маневрлігін, пайдалану ыңғайлығын және экономикалық тиімділігін анықтайды. Ірі жылумен қамту жүйелерінің құрылымы жылудың бірнеше көзінен қарастырылады. Сондықтан орташа және кішкентай жүйелерден біршама ерекшеленеді. Қазіргі кезде қолданыстағы жылу желілері құрылымын радиалды және шеңберлі деп екі түрге бөлуге болады. Алдымызда көрсетілген
суретте радиалды ол а суретінде бұл радиалды құрылым ал екінші а суретінде ол шеңберлі құрылымның жылу желілерінің құрылымды жылу желілерінің сұлбасы шеңберлі де бұл жерде жылу электр орталығы үшін ал мынау аудандық қазандығы үшін радиалды жылу желілерінде құбырлар диаметрі жылу көзінен бастап төмендейді. Мұндай желілер тұйық деп саналады. Бұл желілер арзан және пайдалану жағынан қарапайым келеді. Бірақ тұйық жылу желілері резервтелмеген. Сондықтан олар қажетті сенімділікті қамтамасыз етпейді. Егер жылу көзін аудан орталығында орналасса, мұндай желілер кіші желілерде қолдануға болады. Радиалды түрде жылу желілер құбырларының диаметрі 700 мм-ге дейін магистраль деп қарастыруға болады. Орталықтандырылған жылумен қамту желілерінде сулы жылу желілерінің резервтелу қарастырылады. Ол үшін беретін және қайтатын құбырлар арасында қосымша құбыр орнатылады. Бұл арқылы тұтынушылар барлық жағдайда жылумен үздіксіз қамтамасыз етіледі. Шеңберлі жылу желілері бірнеше жылу көзі бар жағдайда қолданылады. Тұтынушылар барлық жағдайда жылумен үздіксіз қамтамасыз етіледі. Мұндай желілер өте қымбат, сондықтан тек үлкен қалалар үшін қарастырылады. Орталықтандырылған жылумен қамту желілерінің маңызды элементі болып, жергілікті жылу тұтынушылардың жылу желілерінің қиылысында орналастырылатын қондырғылар қойылады. Олар әртүрлі категорияға бөлінеді. Мұндай қондырғыларда жылу желілерінің және жылу пайдалану желілерінің жұмысына бақылау мен оларды басқару жүргізіледі. Мұнда жылу тасымалдағыш параметрлерінің өлшемдері қысымы температурасы өзгереді, ал кейде әртүрлі деңгейде жылу беру шығындары мен реттеуі жүргізіледі. Осындай қондырғылардан жылумен қамту жүйелерінің сенімділігі мен үнемділігі байланысты болады. Жылу желілерінің қабылданған жүктемесіне сонымен қатар жылу жіберудің әртүрлі сапасына сәйкес жылу орындарының қондырғыларына жеке ғимараттардың жылу пайдалану қызмет көрсететін жергілікті жылу пункттері тұрғын ғимараттарының бір тобына қызмет көрсететін топтық немесе орталық жылу пункттері тұрғын аудандағы барлық ғимараттарға қызмет көрсететін аудандық жылу пункті қатысты түсініктері қолданылады. Бір ғимараттың немесе оның жартысының тұтынушыларын жылу желілерінің жүйесіне қосылатын қондырғылары жергілікті жылу пунктіне барлық қалған ғимараттардың санына қарамастан қызмет көрсететін жылу орындары орталық жылу пунктіне жатады. Ірі және орташа жылу мен қамту жүйелерінің иерархиялық құрылымы болуы керек. Негізінде екі деңгейде қарастырылады. Төменгі деңгей жылу тасымалдағышты жеке жылу пункттеріне тасымалдайтын таратқыш желілерді құрайды. Жоғары деңгей жылу көздерін ірі аудандық жылу пункттерімен қосатын магистральды желілерді құрайды. Олар жылу тасымалдағышты төмен деңгейлі желілер бойынша таратады және оларда дербес гидравликалық және температуралық тәртіптерді қамтамасыз етеді.
жылу желісінде жылу тасымалдағыш әртүрлі жылу көздерден әр температурамен берілуі мүмкін, бірақ олар тарату жүйелерінің температурасынан аспауы тиіс. Барлық жылу көздеріне параллельді қосылған магистральды жылу желісінде әр жылу көздері резервті және оның жеке элементтері жұмыс істемеген жағдайда тұтынушыларға жылу беруді қамтамасыз етеді. Отын үнемдеу мақсатында олардың арасындағы жүктемені жақсылап бөлуге мүмкіндік береді. Жылу электр орталығынан да үлкен жылу қуаттылығының құрамына қазіргі уақытқа магистральды жылу желілерінде орналасқан су қыздырғыш қазандары қосылады. Жылу желілерінің екі иерархиялық деңгейі бар. Ірі жылумен қамту жүйесінің бір сызықтық принципиалдық сұлбасы көрсетілген. Сұлбасы мына екінші суретте көрсетілген. Бұл жерде қазандық резервті болуы мүмкін немесе жылу жүктемесі шектен тыс асқанда пайдаланады. Қалалардағы аудандық су қыздырғыш қазандары жылу электр орталығында жылдам жүктеу үшін қажетті жылу тұтынушылардың бастапқы кешенін жылумен қамтамасыз етеді. Жылумен қамту жүйесінде магистральды желілер мен тарамдардағы аудандық жылу пункттеріндегі сорғыштармен гидравликалық байланысты болып жоқ. Жүйенің резервті жылу көзі аудан қазандығы қарастырылады. Екі иерархиялық деңгейлі жүйелерде тек қана жоғары деңгейі резервтейді. Жылумен қамту беріктілігі резервтелмеген тұйық желі беріктігі жеткілікті болатын қуатта аудандық жылу пунктінің таңдауы бойынша қамтамасыз етіледі. Беріктіліктің белгіленгеннен деңгейі әр ажыпыдан шыққан тарату желісінің ұзындығы мен максималды диаметр анықтайды. Жоғары деңгейдегі жылу көздеріне жылу құбырлары да резервтеледі. Магистральды резервтеу беретін және қайтатын құбырлардағы тиісті маңдайшамен қосу арқылы жүзеге асады. Олардың бірі желіні резервтеді, жылу құбырлары маңдайшаларының немесе басқа жабдықтарының учаскелері бұзылғанда оның сенімді жұмыс жасауын қамтамасыз етеді. Басқаларға жылу көздерін резервтейді, жылу тасымалдағыштарды бір көзі аймағынан екінші аймағына бұзылуы немесе жөнделуі кезінде ағуын қамтамасыз етеді. Жылу магистральды маңдайшалармен бірге тұтас шеңберлі желі құрайды. Бұл желінің жылу құбырының барлық диаметрі маңдайша диаметрін қосқанда ең қолайсыз апаттық жағдайларда қажетті көлемдегі ысытқышты жіберуді есептеу тиіс. Өйткені жылу желісінің резервтік элементтері әрқаша жұмыс атқаруда. Мұндай резервтеу жүктелген деп аталады. Жылумен қамту жүйесінің иерархиялық құрылу принципін сақтай отырып, жүктелмеген резервті қолданып, оны резервілеудің басқа әдісін іске асыруға болады. Бұл жағдайда жылу көздерін резервілеуде қамтамасыз ететін маңдайшалар қалыпты тәртіпте өшірілген және жұмыс жасамайды. Магистральды жылу желілерінің жұмыс тәртібі жылу электр орталығы мен қазандықтардың бірлесіп жұмыс істеуі арқасында жылу өндіру мен тасымалдау кезінде үнемділікті жылу тасымалдағышты қотаруға электр энергиясының шығынын төмендетуді қамтамасыз етеді. Қазіргі заманға сай ірі жылумен қамту жүйелерінде тарату желілердің магистральды қосу аудандық жылу пункттері арқылы жасалады. Оларда аудандық жылу пунктінен кейін қысым ауысуын қолдауға мүмкіндік беретін айналымды сорғыштар немесе аудандық жылу пункттерін автоматты жылу пункттерінде орналасатын су қыздырғыштар арқылы жүзеге асады.
мына жерде үшінші суретте тарамды желілер, желілерді автоматты жылу пункттеріндегі су қыздырғыштар арқылы қосу сұлбасы, аудандық жылу пункті, тарату желілері, жергілікті жылу пункттері. Аудандық жылу пункттерінің тұтынушылар қосылған тарату желілері тарайды. Тұтынушылар магистральды желіге қосыла алмайды екен. Аудандық жылу пункттері көп автоматикалық қондырғылармен жабдықтауды талап етпейді. Қосу әдісін таңдау кезінде техникалық, экономикалық есеп негізінде іске асыру керек. Апаттық гидравликалық тәртібін басқару мәнісі апат кезінде шектелген жылу тасымалдағыштың сабын өткізуге жылу құбырларын есептеу кезінде туады. Аудандық жылу пункттерінің принципиалды сұлбасы алдымыздағы суретте көрсетілген. Бұл жерде екі құбырлы тарату желілеріне қосу, үш құбырлы тарату желілеріне қосу. Бұнда араластырғыш бір дегеніміз, ол араластырғыш сорғыш, екі айналымды сорғыш, үш қысым реттегіш, су температурасын реттегіш, және шығын шектеуші, ыстық су мен қамтуды реттеуші, шығын өлшеуіштердің диафрагмалары, су ағынының реле дабылы, лақтыру, сегізінші ол лақтыру қондырғысы. Жылумен қамту жүйелері, жылу жүйелерінің құбырлары мен арматуралары. Жылумен қамту жүйелері негізгі буынның бірі болып, жылу жүйелері буынның бірі болып, жылу жүйелері саналады. Өте кең қолданылатын екі құбырлы жылу жүйелері ол беретін және қайтатын құбырлардан тұрады. Беретін құбыр арқылы подача деп айтамыз, құбыр арқылы жылу көзінде өндірілген жылу тасымалдағыш ғимараттардың жергілікті тұтынушыларына жеткізіледі. Оларға жылуын беріп салқындаған тасымалдағыш қайтатын құбыр арқылы жылу көзіне оралады. Суылы жылу желілерінде 115 градустан жоғары температуралы тасымалданатын су, бу және ыстық су құбырларын орнату және қауіпсіз пайдалану ережелеріне сәйкес пайдалануы қажет. Жылумен қамту жүйелері жылу желілерінің құрамына құбырлар, арматуралар, құбыр тетіктері және тағы басқа жабдықтар қарайды. Олар шартты өткізу мен қысымға байланысты қабылданады. Шартты өткізу ол диаметр, құбырдың диаметрі деп айтамыз, құбырдың ішкі номиналды диаметрін санаймыз. Белгілі бір шартты диаметрі бар құбырдың сыртқы диаметрі тұрақты болады, ал қабырға қалыңдығы әртүрлі болуы мүмкін. Мысалы, диаметр 800 мм болса, онда 820 немесе 9-ға, немесе 8-ге көбейтілген болады. Жылу желілерінің құбырларын таңдау жылу тасымалдағыштың жұмыстық параметрлеріне және белгілі беріктігіне сәйкес жүргізілуі тиіс. Жерде жұмыстық параметр дегеніміз ол құбырдың қысымы мен жылу тасымалдағыштың қысымы мен температурасы. Жұмыстық температурасы жылытуды жобалау үшін сыртқы ауаның есепті температурасы кезінде қайтатын құбырдағы су температурасына тең қабылданады. Суылы жылу желілерінің құбырлары үшін жұмыстық қысымы мекен қысымы мекен бедерін есепке ала желілік сорғыштардың жұмыс атқару кезінде қабылданады. Беретін бұл мекен бедер дегеніміз, мысалы, бұл сіздер жаңағы жылу желілері қандай жерде орналасқан, мысалы, жылу жер,
ауа температурасы. Тағы ауа температурасын есепке аласты. Беретін құбырларда қысым ең үлкен болады, бірақ бір мегапаскалдан кем болмауы тиіс. Ал жылу көзінен шығатын жылу желілерінің есептік жылу қуаттылығы 1000 мегаватт және одан жоғары жоғарғы үшін 1,5-1,7 мегапаскалдан жоғары және диаметрі 500 мм құбыр үшін 1,7 мегапаскалдан кем болмауы тиіс. Жылу жерлеріне арналған құбырлар негізінен тік-тігісті және спиральді тігісті электрмен пісірілген немесе тігіссіз стандартты маркалы болаттан жасалған пайдаланады. Бұл стандарт болат сталь деп айтам, 3-20 аралығында. Спиральды тігісті құбырларды тек түзу ғана учаскелеріне қолдануға рұқсат беріледі. Электрмен пісірілген тік тігісті мемлекеттік стандарт құбырлардың шартты диаметрі 1400 мм-ге дейін. Тігіссіз ол шартты диаметрі 400 мм-ден жоғары. Қазіргі заманда жылу желілерінде болаттан жасалған алдын ала жылу оқшауланған болат құбырлары кем қолданылады. Бұл бізде сыртындағысы ол жылу оқшауланған болат құбыры. Бұл уже сіздерге дайын күйінде заводтан осы күйінде шығады. Бірақ та қазір жылу осылармен қатар біз полиуретанды материалдан жасалған құбырларды да кеңінен қолданып жүрміз. Жылумен қамту жүйелерінде жылу тұтынуды реттеу және жылу жүйелерін жұмысын атқару үшін әртүрлі арматуралар қолданылады. Жылу жүйелерінде қолданатын арматураға тағайындалуына байланысты жапқыш, реттеуіш, бақылау өлшегіш, сақтандырғыш, дроссельдік конденсат алып кеткішке бөлінеді. Жылу желілерінің арматуралары құбырдың шартты өткізу диаметріне және арнайы сортамен негізі бойынша қабылданады. Енді ысырмаларға келетін болсақ, ысырмалар ол жапқыш, реттегіш арматурадағы арматураға жатады. Жылу желілерінің тарамдарында және секциялық учаскелерге бөлгенде орнатылады. Сырма конструктивтік орындалуда шпинделі шығатын немесе шықпайтын параллелді және клиндік болады. Болаттан жасалған сырмалардың тығыздығы клинді, шойындыкі параллелді келеді. Құбырдың шартты диаметрі бұл жерде міндетті түрде 600 мм-ге тең болу керек, немесе одан жоғары 600 мм-дан төмен болмайды, төмен ысырма болмайды. Сырманың жұмысы электр қозғалтқыш арқылы атқарылады. Және де вентиль болады. Бұл жерде қазір вентиль жапқыш реттегіш арматура планетсіз түрі болады. Планетсіз вентильдер мұсталық және пісірілген болып бөлінеді. Планетсіз пісірілген вентильдер құбырлармен дәнекерлеу арқылы жалғастырылады. Жылу желілерінің қысымы бұл жерде 1,6 мегапаскаль бұрандалы жалғасады. Жылу желілерінде бір қалыпқа келтірілген бұйымдар, диаметр өзгертулер, бұрып жіберетіндер, ұштарамдар, төрт тарамдар қолданылады. Жылу желілерін төсеу тәсілдері. Қалалар мен ірі қоныстаған мекендердің жылу желілерін төсеудің әртүрлі
тәсілдері қолданылады. Олар жер бетімен немесе жер астымен жүргізіледі. Сәулеттік тараптар бойынша, талаптар бойынша жылу желілерінің жер астымен каналда төсеу тәсілі кем қолданылады. Себебі құбырлар қоршаған ортаның әдемілігін бұзбайды, бірақ құрылыс ауданының жер қасиеттерін, жер астындағы инженерлік желілердің орналасуын және жолдардың тығыздығын ескерген дұрыс. Қазіргі заманда, қазіргі кезде біз өздеріңіз көріп отырғандай, құбырларды біз бұрында 1 метр тереңдік, 1,5 метр тереңдікке қазылған болса, қазір құбырларды 10-15 сантиметр тереңдікке сала береді. Өйткені бұрынғыдай болаттан емес, полиуретан материалынан жасалған құбырлар болса, олар шірімейді, коррозияға ұшырамайды, және де жылу ұстағыш қасиеті жоғары болады. Сегізінші суретте жылу желілерін жер бетімен төсеу нұсқалары көрсетілген. Ал тоғызыншы суретте жылу желілерінің құбырларын каналда төсеу көрсетілген. Жер бетімен төсеу жылу көзінен қала шекарасына дейін және кәсіпорындар аймағына қолданылады. Бұл тәсіл пайдалану кезінде ыңғайлы, апаттық жағдайда тез жұмысқа қосуға болады және электрлік коррозия болмайды. Өйткені бірақта бұл тәсілді біз қаланың ішінде жергілікті тұрғын аудандарда қолдана алмаймыз. Қалалардың, тұрғын аудандардың жылу желілері негізінде жер асты каналдармен, жер астымен салынады. Жаңа қала тұрғындарына, ауыл тұрғындарына, аудан тұрғындарына ешқандай бөгет болмаудың себептерінен және де эстетикалық тұрғысынан қарастырылады. Бірақ та бұндай конструктивті каналды және бұндай салыну жаңағы апаттық жағдайда қай жерде апаттың болып жатқан утечка дейді ғой, су жарылатын болса, онда соны табу қиын. Біз оларды өзі белгілі бір приборлар бар, течеискатель деп аталады. Сол течеискательдердің көмегімен және де басқа да қондырғылардың көмегімен тауып алады. Және де бұл құбырларды қазып алу керек. Ол жолы жүретін машиналар, автокөліктер жүретін жолдың астында болса, ол жолдың ремонт жаңағы жөнделу жұмыстары барлығы жаңағы трасса төсеген компанияның құзырында. Сондықтан кішкене экономикалық жағынан қолайсыз. Конструктивтік қалала жаңағы жер асты түрмен салынатын жерлердің конструктивтік түрінде бөлінеді. Ол каналды және каналсыз болып екіге бөлінеді. Жылу желілерінің құбырлары каналда салынады. Өзара ол өтпейтін, жартылай өтетін, өтпелі коллектор деп айтады, өтпелі деген түрге бөлінеді. Канал құрылымы құбырларды сыртқы механикалық әсерлерден қорғайды, себебі ол темір бетоннан жасалған. Жылу желілерін каналсыз тәсілмен салуға болады. Бұл жағдайда құбырлар тікелей қазған орға орналастырылады.
Бұл мына жылу желілерінің құбырларын каналсыз төсеуге. Осы 10-ші суретте көрсетілген. Сіздерге арналған бақылау сұрақтары жылу желілерінің иерархиялық құрастырылған сұлбалары, аудандық және топтық жылу пункттерінің тағайындалуы, жергілікті және жекеленген жылу пункттерінің тағайындалуы, жылу желілерінің құбырлары мен арматуралар сипаттамалары, жылу желілерінің төсеу тәсілдері. Сұрақтарға жауап күтемін. Тағы да сіздерге айтып өтетінім, бұл сұрақтар сіздердің емтихан сұрақтарыңыз болып саналады. Сондықтан мұқият болсаңыздар, жақсы, өздеріңізге жақсы болады. Негізінде жаңа құбырларға келетін болсақ, болат құбырлардың барлығын біз қазір полиуретан құбырларға ауыстырылып жатыр. Осы Қарағанды қаласының 40-50% құбырлары полиуретанды құбырларға толығымен ауысты. Сау болыңыздар. Келесі дәріске дейін.